Былтыр карантиннің кесірінен қазынадан қайыр сұрау көбейген. Сөйтіп, ұлттық қорға түскен қаржының 96% қайта жұмсалған. Тіпті, қорға жетпей тікелей бюджетке аударылған жағдайлар да болды. Палата төрағасы қордан да сырттан да қарызға ақша сұрауды доғарып, экономикалық өсімді қамтамасыз ететін нақты шараларды қолға алуды тапсырды. Бюджет тапшылығы 2 триллион 185 миллиард теңге немесе жалпы ішкі өнімнің 3,1% болды. Мемлекеттік борыш қауіпсіз деңгейде қалып отыр. Алайда есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунова мемлекеттік борыштың өте жылдам өсіп жатқанын айтты. Қарыз жалпы ішкі өнімнің 29,4%-на теңескен, ал елімізде оны 27%-дан асырмау көзделген. Ал министрлердің берген есебінде мін жоқ. Әр тиынды тиімді жұмсадық дегенді қағаздан қатесіз оқып берді. Үкіметтің ұлттық банктің айтып отырған пайыздары дұрыс шығар. Бірақ та осы экономиканың өскенін халық көру керек, халық сезу керек. Қалай сезу керек? Азық түліктің бағасы арзандау керек, коммуналдық қызметтің бағасы төмен болу керек, халықтың өмір сапасы жоғары болу керек. Сонда ғана осы пайыздарды халық қабылдайды. Елбасы да, мемлекет басшысы да әр қашанда үкіметтің алдында осындай міндет қойып отыр. Олай болмаса, сіздердің пайыздарыңыз жайғана қағаздағы сандар болып қалады. Мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуында да олқылықтар көп. Оның себебі де жұмыс нәтиже үшін емес, есеп беру үшін атқарылады, дейді парламент өкілдері. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 239 мың адам жұмысқа орналасқан. Ол дұрыс. Бірақ та оның ішінде 10 мың азамат қана тұрақты жұмысқа ие болған. Ол бар жоғы 4,5% ғана. Басқалары уақытша жұмыс істейді. Әйтеуір екі қолға бір күрек деп уақытша жұмысқа алып барамыз. Бірақ та оны тұрақты шешім деп айтуға болмайды. Себебі қалған уақытта, мысалы күзде, қыста не істейді? Ол кезде де жұмыс істеу керек қой. Ол кезде де отбасын асырау керек. Халықты тұрақты, тиімді, сапалы еңбекпен қамтамасыз ету керек. Бұл жұмыс есеп беру үшін емес, баяндама жасау үшін емес. Шын мәнінде халықтың жағдайын жақсарту үшін қажет. Қазір ұлттық қорда немесе сырттан қарыз алып, кейін игер алмай қалған органдардың бірінші басшыларын жауапқа тартатын заң жобасы әзірленіп жатыр. Сол кезде бюджетке қолқа салмас бұрын қолдарыңыздан не келетінін екшеп алатын боласыздар, деп ескертті мәжіліс төрағасы.